Хабар агенттігінің тапсырысы бойынша Джевис ұсынады. Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Қарындастан айрылған қиын екен, екі көзге мөлтілдеп жас келеді. Елім-ай, елім-ай, қайран Қаратауым-ай, не көрмеді? Ассалаумағалейкум, асау Алатауым, момын Қаратауым, армысыңдар? Сан салалы, қаттары көп Қаратау сынды, сыншылсың дегенді жиі естимін. Сыншыл болсам, сыншыл шығармын. Міншіл қырт болғаннан көрі, сыншыл қарт болған мың қайырлы емес пе? Қаратаудың хаттары көп екені рас, бірақ осы Қаратаудың өзі Тянь-Шаньның бір тармағы болса, онда момындау келген Қаратаудан көрі басынан бұл тарылмас хан тәңірі Тәңір тауға көбірек ұқсайды осы. Сынды да сынақ ақпайтын жерге соғып жүріп, бір басына мың бұлтты үйіріп алып қасқайып тұру, сол Тәңір тауға жарасса керекті. Завал айтып келмейді. Завалдың дауасын өзгелер айта жатыр. Мен сол завал неден басталатынын айтайын. Ақырысын айту тәлейімізге басылған екен, сонау биіктен көкірек көзіміз шалғанды баян етейін. Ұлт пен ұлыс неден азат? Неге тозат? Неге олардың кейбірі жер бетінен мүлдем жойылып, тарихта аты ғана қалады? Bir адам бұзылса, бір отбасы азат. Ал бір жанұяның азып тозуы, ұлысқа жабысқан дерт, кесел. Дер кезінде емдемесең, айналдырған ауру асқына келе алмай қоймайды. Адам тоқтықтан азат. Қызығы сол жоқтықтан да азат. Адам бос жатқаннан, бос сөзден, бос белбеуліктен азат. Адам аз ғана өтіріктен, кішкене ғана өсектен, болмашы ғана жаладан азат. Ұлына құл деп қараса ұл, қызына пұл деп қараса қыз азат. Аузында батасы,
салиқалы сыпқаты жоқ. Жөнсілдер сөзі мен артына тастар өнегесі болмаса, қария азат. Ал қария сазса, онда шын зауалдың келгені. Қария азған жерде әй дейтін ажа, қой дейтін қожа болмай, бәрі азат. Ежірей деген ұлың мен кекірей деген келінің содан шығады. Оларды көрген бала мен шаға азат. Болуым қазына қарт бір арманым. Болуым қазымыр қарт жаңылғаным. Балалар тіршілікте сыйласып өт, құрметтеп ата-баба әруағын. Қазымырлық танытпай, сынай отырып өсиет айту қазақтың қасиеті. Бұл менің болмысым. Дүниесің, көңілім неге сүйгерсің, жарықтың түбі қараңғы, ақыры барып кірмерсің. Айдар, айдар.